Адамзат баласы дәл қазіргі біздің уақытымыздағыдай ер мен әйелдің, қыз бен ұлдың бір-біріне доступный болған кезін көрген емес. Әлеуметтік желінің, WhatsApp-тың, әр түрлі Instagram, Telegram соның арқасында біз бір-бірімізбен төсекте жатып сөйлесе беретіндей. Ұлы сөзде ұятты жоқ, дәретханада отырып та бір-бірімізге сапшені жаза беретіндей жағдайға жеттік. Бір кезде қазақтың өлеңдерін қарасаң, босағаға сүйеніп тұрып, боз үйден шығып қарадым, мысалға Қыжыбек босағаға сүйеніп тұрып, төлегенін ойлады деген сияқты болатын. Қыздың ұлды ойлауы өзінің үйінде босағада тұрып, анау сайда жүріп төлегенді ойладым, немесе бір үңгірдің ішінде күтіп жатып төлегенді ойладым емес етін. Босағада тұрып, үйімде тұрып, әке-шешемнің қасында тұрып ойладым болатын. Қазір енді дәретханада отырып сапшені жаздым, ан жақта отырып бүйттім, кофе ішіп отырып сүйттім, боп кетті барлығы. Соның себебінен біз шекаралардан өтіп кеттік бір-бірімізге. Соның себебінен де қыздардың ұлдарға сенімі қалмай, ұлдарда қыздарды аяқ асты қылып атқаны сол. Қыз аяқ асты болған елде еш нәрсенің қадірі болмайды, осыны біліп аңыздар. Баяғыда бір патша көрші екі мемлекетті жаулап алғысы келіп, соларға шпион аттандырған екен. Сөйтіп келген кезде бірнеше сұрақ қойған екен, сол сұрақтың ішінде мынандай маңызды сұрақ болған екен. Еркектерінің қыздарға қарым-қатынасы қалай екен, қыздары қалай екен дегенде, бір елге бардық, қыздары доступны екен, ойнадық, күлдік, білгеніміз жасадық депті. Екінші елге бардық, қыздарын ағасы да, әкесі де қырық үй боп қызының абыройын ойлап отырады екен, қыздарына қолымыз жетпеді, сонымен қиналып қалдық депті. Сонда айтыпты, мына екінші елге тиісе алмаймыз, ал ана бірінші елді оңай жаулап алады екенбіз. Себебі қызының арын ойламаған ел барын ойлай алмайды, ол елдің қызы аяқ асты болған елде басқа құндылық болмайды деген екен. Себебі қыз ұрпақ тәрбиелейтін адам. Қыз ол біздің еліміздің тілеуін тілейтін ең құндылығымыз. Ол алтыннан да, ол бриллианттан да, ол мұнайдан да, ол мыстан да қымбат нәрсе. Қыз сырласады, қыз тілеуін тілейді, қыз деген ұрпағыңды өсіреді. Қыз ол құндылық. Сондықтан біз қазір мемлекеттік шекараны бұзамыз ба? Бұзбаймыз, өйткені заңнан қорқамыз. Біз бір ахранасы бар үйдің талтаңдап ауласына кіріп бара аламыз ба? Кіріп бара алмаймыз. Злая собака деп жазып қойса да сол үйге емін-еркін кіре алмаймыз. Ал бірақ біз кез келген қыздың жүрегіне немесе кез келген қыздың территориясына оп-оңай кіреміз.